Мен келдім. Көзің жұм. Көзіңді жұм. Көзіңді жұм. Ашпа. Енді аш. Әлем! Шын ба? Маның бәрі біздікі ме? Иә, екеуміздікі. Аяқ қолын дірілдеп сүйген алар емеспін. Осынша ақшаны алғаш көруім. Бизнесімді бастаймын. Мен миллионер боламын. Пайдасын бірге көреміз. Сені қуанту үшін жұмысқа бармай Асқар досымнан осыны алып келдім. Бәрі дұрыс қой. Қуаныштымын, бірақ осынша ақшаны көріп қорқып та тұрмын. Шыныңды айтшы, қайдан алдың? Қазір. Жағдай былай болды. Кеше бөлек шығайық, енші жайлы әңгіме қозғалды ғой. Сол үшін жомарт пен де ұрысып қалды. Иә. Апамның сөзіне қарасам, бізге әлі еншімізді бермейтін сияқты. Сондықтан өзіме тиесілі байлықты қазірден бастап қолға аламын деп шештім. Сонда қалай қолға алды? Оны алдын ала жоспарлап қойған. Өзің қызғанып жүрген Лаураның тілін тауып, Майраны көндірдім. Компанияның қомақты қаржысын жалған құжат жасау арқылы Асқардың компаниясына аудардым. Қап, ертерек айтпадың ба? Лаураға обал болған екен. Мұны білгенде оған тиіспейтін едім. Асқарға да, Майраға да өз үлесін бердім. Сома өте үлкен. Майра компанияның шығынын есептеп, өзі реттейтін болды. Майраның қолынан келетін шығар, жақсылап айттың ба? Мына ақшаның сұрауы болып басымыз бәлеге қап жүрмесін. Уайымдама. Майра бәрін реттейді. Ол тәжірибелі кадр ғой. Қандай керемет сезім. Өзіме көлік алам. Дүкенімді ашам. Бүгін шотқа апарып салуым керек. Дастанды қуантатын болды. Дастан? Тоқта, қандай шот? Енді мен киім дүкенін ашқалы жатқан жоқпын ба? Дастан менің бизнес әріптесім деп айттым ғой. Жақын күндері өзіммен таныстырам. Абайла. Ту, жаным. Мен де университетте оқыдым. Бірдеңе білетін шығармын. Ол сенімді адам. Камила екеуміз жобамызды аяқтап қалдық. Мына ақшаны екі есе қып қайтарам. Сен ше маған? Жарайды. Сосын қонжығым. Анама пәтер қарастыра берейін бе? Қаладағы үйлер қымбаттап барады. Ақша барды алып алайық та. Анамды қатты уайымдап жүр. Жарайды, қарсы емес. Керегіңді алды, қалғанын тығып қой, жарай ма? Жарайды. Жақсылап бір жерге салып қоямын.